Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо атамада Марат Жақсылығұлы. Құрметті көрермен, бүгінгі көретіндеріңіз. Қазақ журналистикасы мэтріне құрмет. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі Бейсен Құранбек атындағы жігер сыйлығын жариялады. Байқауға 18-ден 35-ке дейінгі жас журналистер қатысады. Көкпек, кеген таш жолында ауыр жүк көліктері жол ережесіне бағынбайды. Салдарынан қара жолға жасалған ағымдағы жөндеу жұмыстары аптаға жетпей сыр беруде. Талдықорған тағы бір тігін цехмен толықта енді алпамыз қоғамдық ұйым өкілдері күніне 8000 бетпердесін тігуге қауқарлы. Жаңа жұмыс орындарына мүгедек балалары бар аналар тартылды. Биыл өңірдегі 4 ауданда жаңа су арналары салынады. Қаржылай қолдау Ислам даму банкінен көрсетіледі. Сондай-ақ қолданыстағы каналдарға жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұл туралы Жетісу өлкесіне келген Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрінің арнайы іссапарында айтылды. Мағзұм Мырзағалиев алдымен облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясының жұмысымен танысты. Сонымен қатар облыстағы жаңа су арналарының құрылысы мен жөндеу жұмыстарын бақылады. Жалпы өңірде егін шаруашылығының табысын арттыру үшін құрылыс жұмыстарына 32 миллиард көлемінде қаржы бөлінген. Бұл жұмыстар келесі жылдың аяғына дейін бітіру керек. Дегенмен мен бүгін өкінішке орай жаңа байқағаным задержкалар бар. Сондықтан да бұл жұмысты біз жіті бақылауда ұстаймыз. Өзім келіп тұрам, неге десең, мына құрылысты уақытында аяқтауымыз керек. Себебі әр суарына бұл жаңа жұмыс орындар, дихандарға жаңа көкөніс өнімдер, сондықтан да біз оны уақытында аяқтауымыз керек әрине. Облыстың табиғи аумағын қорғап, браконьерлермен күресіп жүрген инспекторға президент алғыс хатын жолдады. Атаулы марапатта өңірге арнайы келген Қазақстан Республикасы экология, геология және табиғи ресурстар министрі Леонид Сидоренкоға өз табыстады. Президенттің алғысы Леонид Сидоренкоға тектен-тек берілген жоқ. Ол ағымдағы жылы екі қылмыстық істі ашуға ықпал етті. Ерекше қорғалған Балқаш көлі маңында браконьерлерді тұтқындаған. Сондай-ақ инспектор Леонид 32 жыл осы табиғатты қорғау саласында еңбек етіп келеді. Алғашқы қызметін аңшы инспектор жүргізушілігінен бастаған. Жаңа қасақырлыққа қарсы күрес, браконьерлікке қарсы күресте талмай, қажымай еңбек етіп келеді азамат. Көптеген қылмыстық істердің ашылуына түрткі болған өзінің нағыз жұмысының кәсіби маманы. Я хочу сказать благодарность. Мемлекет басшысына, министрлікке және өзіміздің әріптестеріме алғыс айтқым келеді. Мен осындай марапатқа лайықты деп санағанына. Мен үшін бұл үлкен мәртебе. Алдағы уақытта да осы сенімге, құрметке лайықты қызмет ететін болам. Жетісу өңірінде табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасына қарасты 14 жергілікті орман шаруашылығы мекемесі бар. Онда 504 орман күтушісі қызмет етеді. Браконьерлермен күресу бұл біздің жұмысымыздың ең маңызды тараптарының бірі деп ойлаймын. Неге десеңіз, біз жаңа ұрпақтарға, келе жатқан ұрпақтарға табиғатты аялап сақтауымыз керек. Сондықтан да бұл жұмыс өте маңызды деп ойлаймын. Жалпы Алматы облысында 62 мемлекеттік инспектор бар. Олар 17 ерекше қорғалатын аумақты бақылайды. Қажет жағдайда қорғайды. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Бекбатыр, Жетісу телеарнасы. Еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жастар арасында танымал журналист Бейсен Құранбек атындағы жігер сыйлығын жариялады. Мақсаты бұқаралық ақпарат құралдарында өзіндік шеберлігімен көзге түскен жазба және электронды баспасөз құралдарында жұмыс істейтін жас тілшілерді қолдау. Шығармашылық ізденістерін шыңдауға жігерлендіру, Қазақстан журналистикасының дамуына серпін беру. Көрнекті журналист Бейсен Құранбектің жарқын бейнесін есте қалдыру. Сыйлық
4 номинация бойынша берлет. Әлеметтік тақырыптағы үздік телевизиялық сюжет, әлеметтік тақырыптағы үздік мақала, әлеметтік тақырыптағы үздік материал, әлеметтік тақырыптағы үздік фотосурет. Байқауға телевизия, баспа, интернет журналистикасының және фотосуретшілер жаңа медиа саласының 18-35 жас аралығындағы кәсіби және кәсіби емес журналистері қатысады. Жігер сыйлығына өтініш 2020 жылдың 26 мамыр мен 15 маусым аралығында MDQ.KZ сайтында қабылданады. Сыйлыққа қатысты толығақ паратты медиа дамыту қоры корпоративтік қорының ресми сайтынан алаласыз. Сондай-ақ, салтанатты марапаттау журналистердің кәсіби мерекесі қарсаңында ұйымдастырылады. Көкпек кеген таш жолында ауыр жүк көліктері жол ережесіне бағынбай, салдарынан қара жолға жасалған ағымдағы жөндеу жұмыстары аптаға жетпей сыр береді. Қайтпек керек толықтырып, таулы өлкеге барып келген тілші баяндайды. Кеген Көкпек республикалық маңызы бар таш жолының күтімімен Қазақ Автодор мемлекеттік мекемесі айналысады. Оларға аталмыш күре жолдың 0-41 және 53-88 шақырымдары тиесілі. Құзырлы мекеме жуырда ойлы үшін құры көп ескі жолға жамап жасқау жұмыстарын бастаған. Алайда мердігерлер аптаға жетпей астан кестен шыққан асфальтке қарап, еңбегіміз еш кетті деп налиды. Оған кінәлі ережеге пысқырмайтын ауыр жүк көліктері екен. Қазір мына жерден есептесек, шамамен бір 25-30 квадраттай болады. Бұл жердің шығынының өзі, қазір бір шұңқырымыздың өзінде 140-150 мың теңгенің ақшасы. Енді асфальттың жұмысын бәрін есептелгенде, асфальттың шығыны жұмысы бәрі осыған келіп тіреледі. Енді ол знактарға қарап жатқан жоқ, үлкен груздар қазір жүріп жатыр. Енді сол үлкен машиналардың кесірінен осы жолымыз қайттан құрып жатыр. Ереже бойынша жолға жөндеу жұмыстары жүріп жатқанда қатынайтын жүк көліктерінің қос дөңгелегіне түсетін салмақ 8 тоннадан аспауы тиіс. Төсеніш 15 күнде толықтай орнығады. Оған дейін мұны облыстық көлік инспекциясы қадағалауы керек. Алайда бақылау жеткіліксіз болып, қозғалыс талаптары сақталмай отыр. Бұл жағдайды тапсырыс беруші Қазавтожол ұлттық компаниясы өкілдері де растайды. Ал төселіп жатқан асфальттың сапасында мін жоқ. Оны жол активтерінің ұлттық сапа орталығы республикалық мемлекеттік кәсіпорынның Алматы облыстық филиалы бақылауда ұстап отырғанын айтады. Жолды салудан бұрын материал дейміз ғой, сынамасы алынып, асфальттың барлық сараптамадан өткізіліп, қорытындысы дұрыс нәтиже берді. Алайда өзіңіз көріп тұрғандай, жолдың беті түгелдей сетінеп, сырылып жатыр. Менің жол көлік полициясына өтінішім бар. Әр ауданға кем дегенде бір маман қойып, соны қадағалап отырса, жол көлік полициясымен, мердігермен, бізбен бірігіп отырып, жұмысты барымыз атқарсақ, жақсы жолмен жүреміз деп үміттенеміз. Ірі көлемді жүк көліктерін жүргізбеу керек бірінші жағдайда. Өткені біздің осы автомобиль жолымыздың, республикалық маңызы бар автомобиль жолдарымыздың бәрінде жол белгілері қойылған. Бір өске 8 тоннадан артық жүрге болмайды деген. Бұл күні біздің көзімізге ереже бұзған жүк көліктері түспеді. Әрі оларды қадағалайтын көлік инспекциясы өкілдері де кезекті рейдке шақыртылғанмен төбе көрсетпеді. Тұрғындар жол азабын тартпау үшін құзырлылар қамданып, ереже бұзғандарды тәртіпке салса дейді жол сапасын бақылаушылар. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Сапасыз жол кербұлақтықтарды да шаршатты. Әсіресе Сарыөзектен Көктал ауылына дейінгі аралық жолаушыны да көлікті де соғып тастайды. Осыған наразы тұрғындар сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігіне шағым түсірген. Жол активтері ұлттық сапа орталығы арнайы рейдке шықты. Екі жыл бұрын салынған республикалық маңызы бар жолды әріптесім Елдана Сәрсенбайқызы да көріп келді. Екінші жыл мынау жол. Ана 70 шақырым ары бері күнде жүреміз, күнде жүреміз. Қоғалы жақ жақсы да осы Сарыөзекке қарай кішкене нашарлау жолдар. Жаңа покрышкам жарылды, артқы покрышкам осы жолдан боп. Таңертең шыққам 8, енді келе жатырмын, жету қиындау кішкене сол жағынан. Осы ямаларда покрышка жарылып отыр.
Бұл Сарыөзектен бастап Көктал елді мекеніне апаратын жол арақашықтығы 30 шақырым болады. 2018 жылдың мамыр айында береке мердігер компаниясы бастаған жөндеу жұмыстары сол жылдың қазан айында аяқталды. Республикалық маңызы бар бұл күре жолға бюджеттен 560 миллион теңге бөлінген. Алайда анықталған ахуалдарға байланысты облыстық Қазавтодор филиалы салынған жолдарды қабылдамапты. Яғни мердігер компания жұмысының сапасы сын көтермейді. Жөндеу жұмыстары соңына дейін аяқталмай, нәтижесінде жол мынандай шұрық тесік. Кербұлақ аудан тұрғындары, ауылдың тұрғындары осы жолға сәйкес өзінің наразылықтарын білдірді. Қазіргі таңда бұлға бағытта бізге жол лабораториясы арқылы алынған өзінің жаңа қорытындыларына сәйкес біз барлық ақпаратты өзіміздің департамент жедел тергеу ақпаратты басқармаларына жолдадық, бердік. Олардың тараптарынан, жедел қызметке тараптан тиісті қосымша хаттар құзырлы органдарға жолданатын болады. Хат алынғаннан кейін біз тиісті қылмыстық істер қозғалатын болады. Береке компаниясы Сарыөзек айналма жолынан Көктал елді мекеніне дейінгі 7 шақырымға да орташа жөндеу жұмыстарын жүргізген. Республикалық маңызы бар екінші участоктың сапасы да нашар. Тас жолдар үгітілген, талапқа сай емес. Ұлттық сапа орталығы жөндеу жұмыстары барысында әр айда асфальт материалынан сынама алып келген. Қорытындылары теріс нәтиже берген. Производим отбор кернов по автомобильной дороге обход села Сарыөзек. Міне біз республикалық маңызы бар Сарыөзек Көктал елді мекенін жалғайтын аралықтағы жол материалының сапасын алдық. Асфальттың қабатына қарап талаптарға сай ма жоқ па сәйкестігін тексереміз. Қазір қолымдағы асфальттың қалыңдығы 5 сантиметр, бұл талапқа сай. Ал тас жолға төселген тастар мен материалдардың сапасын тек зертханалық талдаумен ғана біле аламыз. Нәтижесі 2 күнде белгілі болады. Міне мен қолымда қағаздар тұр. 12 рет бізден сараптама алынған. 12-сінде теріс нәтиже берілді. Бұл қорытындысының түгелі мердігерге береке компаниясына жіберілді. Және де тапсырыс беруші Қазавтожол компаниясына жолданған. Кербұлақ ауданындағы екі учаскеге жалпы бюджеттен 700 миллион теңгеден аса қаржы бөлінген. Жол жөндеу жұмыстары барысында қаражаттың 95% аударылған. Қаржының толық сомасы бірден аударылған соң мердігер компания жұмысына немқұрайлы қараған болуы мүмкін дейді мұндағылар. Қазіргі таңда аталған деректер бойынша мердігер компания үстінен департамент тарапынан қосымша ақпарат жиналып, тиісті шаралар қолданылады. Айта кетейік, бұл жұмыстар сапалы жол адалдық алаңы жобасы аясында жүзеге асып отыр. Мақсат осындай аяқсыз қалған, сапасы сын көтермейтін жолдарды анықтау. Әрі қарайғы жұмыс тиісті департамент құзырында. Екі жерде сапасы өте нашар. Халық бұл туралы көп әңгіме қозғап жатыр, көтеріп жатыр. Біздің ойымызша енді бұл этап бойынша, этап-этаппен қаржыны жұмсалып берілу керек деген ойдамыз. Мысалы, жаңағы мердігер осындай жұмыстар жүргізем, осынша қаржы керек деген жағдайда оған қаражат бөліну керек. Одан кейін акт толтыру керек деген ойдамын. Одан кейін келесі жолға тағы да ақша бөлінгісе. Уақыт-уақытмен бөлініп отырса, сонда оның сапасы да қолданған материалдарда өте бір қолай дұрыс болады деген ойдамын. Жалпы әр мердігер компания жол сапасына 2 жылға дейінгі кепілдік беру тиіс дейді мониторинг тобының өкілдері. Айта кетейік, жол активтері ұлттық сапа орталығының облыстағы филиалы осындай көшпелі зерттеу жұмыстарын жиі жүргізеді. Нәтижесі сапасыз жолдарды анықтап, оны жасаған компанияға жұмысты соңына дейін аяқтату. Ал Сарыөзек пен Жаркент арасындағы автомобиль жолды қайта жөндеуден өтуі тиіс. Ол үшін мемлекет 2 рет шығынданбақ. Яғни республикалық маңызы бар жолдарды қайта жөндеу жұмысы үшін бюджеттен тағы қаржы бөлініп, шұрық тесік жолдарды қайта қалпына келтіру жұмыстары жүріп жатыр. Қауіпсіздік қамтамасыз үшін біз қазіргі кезде Қазавтодорға тиісті қаражатты бөліп, мына жолдың қалпына келтіруіміз керек деп жатыр. Енді алдын ала берілген жолға дұрыс жан жақты жұмысты қабылдамай, екінші шығын қайдан пайда болып жатыр ғой. Біз бұл сұрақты ары қарай жалғастырамыз. Елдана Серікбайқызы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Кербұлақ ауданынан. Хабарымызды жалғастырамыз. Талдықорғанда тағы бір тігін цех ашылды. Енді Алпамыс қоғамдық ұйым өкілдері облыс орталығы Талдықорған тұрғындарын 3 қабатты медициналық бетпердемен қамтымақ. Күніне 8 мың қорғаныс құралын шығаруды көздейді. Бұл шағын кәсіпорында бірқатар жаңа жұмыс орны да құрылды.
Алпамыз қоғамдық ұйымында мүмкіндігі шектеулі балалары бар аналармен көп балалы. Аз қамтылған отбасы келіншектері жаппай бетперде тігіп жатыр. Қатарында карантин кезінде жұмыссыз қалған азаматшалар да бар. Елдегі індет жағдайына байланысты табыссыз қалған әйелдер жұмыс тапқандарына риза. Цехта қазір 20 адам жұмыс істейді. Солардың бірі Рәш Құсмолданова. 8 сағат істейміз. Қиын емес. Бұл енді әйел адамға енді тігу үйде де мысалы тігіп етеміз ғой. Өзімізге бірдемемізді. Енді бұл жерде жаңағыдай маска тігіп осындай жұмыс тауып берген азаматтарға рахмет айтамыз. Балаларымызға да көмектесіп қасымызда мысалы мынандайлардан нетіп беріп көмектесіп отырады бір жағыма. Шағын кәсіпорында жұмысшылар үшін бар жағдай жасалған. Әрқайсысы жаңа технологиялы тігін машинасымен қамтылды. Күніне бір мезгіл тамағы бар. Тұрақты жалақы 42500 теңге. Мұнан бөлек санитарлық талаптар да сақталған. Арақашықтық пен қорғаныс киімдері бар. Цехта алғашқы кезеңде күніне 2000-3000 бетперде дайындалса, болашақта 8000-ға жеткізу көзделіп отыр. Өнімнің бағасы да қолжетімді. 80 теңге. Медициналық бетперделер қаладағы дәріханаларға таратылады. Негізгі мақсаты на карантин кезінде халықты жұмыспен қамту. Соның ішінде біз қазір мүмкіндік шектеулі де азаматтарды жұмыспен қамту мәселесі назардан тыс қалған жоқ. Бізде жалпы барлығы 13 әлеуметтік қызмет көрсету орталықтары бар. Осында да біз жаңағы карантин кезінде осы маска тігумен айналысып жатыр. Бизнес саласында жүрген азаматтармен өкілдермен бірлесе осындай ортақ істерге тарту жұмыстарын бірге атқарып жатырмыз. Айта кетейік, шағын кәсіпорын Техноавиа Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қолдауымен ашылды. Бұл мекеме басшысы бұған дейінде Текелі мен Талдықорғанда маска тігетін цехты іске қосқан. Олардың айтуынша, халықты жұмыспен және қорғаныс құралымен қамту әлі де жалғаспақ. Мадина Берікқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Елде төтенше жағдай алынғалы Талдықорғанға кірер блок бекеттерде ұзын сонар кезек пайда болды. Облыс орталығына қатынайтын көліктер жарты сағаттап тіпті одан да ұзақ кезек күтеді. Ал аймақ басшысы Амандық Баталов жауаптыларға осы жағдайда дереу ретке келтіруді тапсырды. Қазір блокпостарда қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Сюжеттен көрейік. Талдықорғанда COVID-19 вирусын жұқтырғандар саны күрт өсуіне байланысты карантин режимі қатаң сақталуда. Қалаға келушілер әлі де рұқсат қағазбен ғана кіріп шығады. Ал арнайы қағаз жоқтар кері қайтарылып жатыр. Бекеттерде қазір екі жолақ бойынша тексеріс жүргізіледі. Алдымен полиция қызметкерлері көлікті тіркейді, рұқсат қағазымен жүргізушінің құжаттарын қарайды. Ал медицина мамандары жүргізуші мен жолаушылардың дене қызуын тексереді. В очереди сколько времени стояли? До минут 10. У вас есть пропуск, да, получается? У меня есть явка, да, к онкологу. Да, направление. Төтенше жағдай алынып тастағалы қалада бірнеше кәсіпорын жұмысын жандандырды. Тиісінше шаһарда жұмыс істейтін, бірақ жақын елді мекенде тұратын жұмысшылар қалаға ағылып жатыр дейді мамандар. Сондықтан блок бекеттегі сақтық шаралары күшейтілген. Алматы облысында 36 блок бекет жұмыс жасайды. Оның ішінде 16-сы Алматы қаласы периметрі бойынша орналасқан. Онда 300-ден астам полиция қызметкері жұмылдырылған. Бекеттерде облыс аумағына кіретін адамдар сондай-ақ рұқсат беруші құжаттар тексеріледі. Рұқсат беретін құжаттар ол жергілікті атқарушы органымен берілген жүк тасымалдаушы транзиттік көліктерге берілген өту пропускілер. Сонымен қоса растайтын құжаттары бар бау-бақша, қоғамдарына саяжай учаскелеріне жол тартқан азаматтарға жүруге тыйым салынбайды. Облыс әкімінің тапсырмасымен блок бекеттегі сақтық шаралары күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Арнайы мамандар саны едәуір көбейген тексеріс жұмыстары қатаң. Бұл өз кезегінде вирустың кең таралуының алдын алмақ. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Талдықорған. Енді шартарапқа шолу жасасақ, әлем бойынша 5 миллион 200 мыңнан аса адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 335 мың адам көз жұмыпты. Дәрігерлер 2 миллионнан аса науқасты айықтырып қатарға қосқан. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Украинада маскамен қолғап толған жәшіктерді пешке жағу жұмысы басталды. Енді бұл қауіпті қалдықтар Киевтегі арнайы қоймада өртелетін болады. Пеш тәулігіне 3 тонна медициналық қалдықтарды жағып жіберуге қауқарлы. Киевтегі бұл құрылғы толықтай автоматтандырылған. Басқару экранында пештің жұмыс процесі көрініп тұрады. Қолданылған медициналық заттар 1200-1300 градус температурада өртеледі. Мамандар бұл тәсілді экологиялық таза дейді. Мұндай температурадан кейін қалдықта улы газ да қалмайды.
Оңтүстік Кореяда караоке клубтар вирустың негізгі ошағына айналды. Бұл ел коронавирустың таралуын түпкілікті тежей алмай отыр. Бір күнде тіркелген инфекцияға шалдығу дерегі 20-ға дейін төмендегеніне қарамастан, індет әргезде әртүрлі өңірлер мен елді мекендерде анықталып жатыр. Бірақ олардың барлығын байланыстыратын бір нәрсе, науқастардың барлығы қауіпті вирусты ойын-сауық орындарынан жұқтырған. Үндістандағы Батыс Бенгалия тұрғындары қирандылар астында оянды. Елді мекенде Амфан синклоны ойран салған. Бұл соңғы 15 жылдағы ең сұрапыл дауыл саналады. Үндістан мен Бангладештегі табиғи апаттан 80-нен аста адам көз жұмған. Қолайсыз ауа райына байланысты екі елдің 3 миллион тұрғыны қауіпсіз жерге көшіріліпті. Желдің жылдамдығы сағатына 185 шақырымға дейін жеткен. Жағалаудағы аудандарда толқынның биіктігі бірнеше метрді құрапты. Циклон Бенгал шығанағының солтүстік бөлігіне бағыт алғанда бәсеңдеген. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Ел жаңалықтарына оралсақ, мақтаралдық 140 отбасына гуманитарлық көмек жөнелтілді. Аталған игілікті іске ұйғыр этномәдени орталығының өкілдері ұйытқы болып отыр. Олар 3 миллион теңгеден астам қаржыға азық-түлік себеттерін дайындаған. Қайырымдылық көмектің ішіне азық-түліктер мен гигиеналық заттар кіреді. Айта кетсек, бұл республикалық ұйғыр этномәдени орталығының Мақтарал ауданындағы су апатынан зардап шеккен ауылдарға 3-ші мәрте жасап отырған қайырымдылық шарасы. 8 тоннаға жуық жүк, бұл жерде 140 қорапта әр отбасына арналған азық түлік жинақтары бар. Оның сыртында қант, күріш сияқты тағы да қосымша заттарымыз бар. Тағы да этномәдени орталықтардың ассамблея мүшелерінің тарапынан жинастырылған қаржы тікелей сол көмек көрсету қорына аударылып жатыр. Осының бәрі біздің еліміздің, халқымыздың бірлігін, ынтымағын көрсетеді. Командалық ойын түрлері бойынша облыстық мамандандырылған балалар және жасөспірімдер спорт мектебінде жыл басында жағажай волейбол бөлімі ашылған. Оған 100-ге жуық қыздар қабылданды. Көктемде алғашқы жарыстары да өтуі керек еді, алайда індетке байланысты кейінге шегеріліп спортшылар үйде жаттықты. Қазір далада шеберліктерін шыңдап жатыр. Басты мақсат Өскемен қаласында шілдеде жалауы желбірейтін Қазақстан біріншілігіне қатысып жүлдемен оралу. Күн жылып қомысы қалы бері жағажай волейболшылары дайындығын далада өткізе бастады. Қыздардың дені нөмірі 21-ші орта мектептің оқушылары. Олар допты қалай ойынға қосып, оны дұрыс қабылдап алу керектігін үйреніп жатыр. Мамандардың айтуынша, бұл спорт түрі классикалық волейболға қарағанда айтарлықтай күрделі. Сондықтан аптасына 4 рет 1,5 сағаттан жаттығады. Жағажай волейболында екі адам ойнайды, а паркеттегі волейболда 6 адам ойнайды. Сондықтан қиын деп ойлаймын. Және де күннің астында екі адам. Өте қиын деп ойлаймын. Ең бастысы подача дейді ғой, сол подача бастап үйретіп отырмын. Гүлвера Қайратқызы алғашқылардың бірі болып, биыл қыста іріктеуден өтіп спорт мектебіне қабылданды. Ол болашақта ел құрамасында ойнап, халықаралық деңгейдегі спорт шебері болуды мақсат етеді. Алға қойған арман асқағына жету үшін қандай жағдай болмасын жаттығуды бос жібермеуге тырысады. Мектепте ылғайда осы волейбол спорт түрін ойнайтынбыз. Сондықтан қазір біз міне құмда ойнатын жағажай спортына, жағажай спортымен тренировка жасап жатырмыз. Енді алда біз көптеген жетістіктерге жетіп, Қазақстан құрамасын алға көтереміз деген үміттемін. Жағажай волейболшылары екі ай бойы күшейтілген режимде дайындалуды жоспарлап отыр. Ондағы мақсаты Қазақстан біріншілігінде жүлдегер болу. Айта кетейік, карантин алынып жатса, Өскеменде шілде айында ел чемпионаты жалауын желбіретпек. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Бүгінге арналған ақпараттар легі осындай. Амандықта жүздескенше.